Ал өзіміздің Астанада Менделеев олимпиадасы жалғасып жатыр. Сайыстың бірінші кезеңі бүгін бітті. Бұл турда балалардың теориялық білімі сыналды. Нәтижесі апта соңында жарияланады. Ал ертең оқушыларды одан да күрделі сынақ күтіп тұр. Олар химияның органикалық, бейорганикалық, аналитикалық, физикалық және тіршілік туралы ғылым деп аталатын салаларынан 5 есеп шешуі тиіс. Соңғы кезең эксперименттік. Бұл сынақ Назарбаев университеті базасында сенбі күнге межеленген. Сайыстан тыс уақытта қатысушылар қаланың ірі ойын-сауық мәдени кешендерін аралап тынығады. Тіпті Бурабайға да барады. 46-шы Менделеев олимпиадасына әлемнің әр елінен келген 120-ға жуық жас химик бақ сынасып жатыр. Қазақстан үшін бұл олимпиаданы өткізудің маңызы ерекше. Себебі химия қазақ экономикасының ең басты тетігі. Жер қойнауынан Менделеев кесесіндегі барлық элемент табылатын ел үшін сол элементтерді өндіруде, игеруде, жаңа технологиялар жасауда химияға кеп тіреледі. Сондықтан жас дарындарға жол ашатын, шыңдалуына сеп болатын осындай шарадан Қазақстанның ұтары көп деп ойлаймын.